Al memleket mülkünün ısrap etti deyip ayıptalgan Türkistan akımdığının veterinarlık bölümü başısı sotta kınası bolgandığı üçün aktalıp çıktı. Bırak aktalardan bir er gün burun sotta kuer etinde jawap berip jatkan äri özüne bağınıştı veterinarlık kızmet mekemesi başısına ayaktalatın jaylı xabarlap Kokanda oku jasağan. Saldarından küyüm Arıkbay Kambarov kaytıs boldu deyip jubayı şağımdanıp otır. Жуырда Түркістан қалалық соты мемлекет қаржысын жымқырды деген айыппен ісі сотқа өткен әкімдіктің ветеринарлық бөлімі басшысына қатысты іс қарап, айыпталушының іс-әрекетінде қылмыс құрамы жоқ деген негізбен лауазым иесін толық таяқтап шықты. Аталмыш шешімге апелляциялық наразылық берген қала прокурорынан бөлек Түркістандық Жанар Нұрахметова да істің көңілге күдік ұялатар тұстар көп дейді. Сөзінше ақталған азамат бірер күн бұрын хабарласып, іс бойынша куәр ретінде сұралып жатқан күйеуі Артықбай Қамбаровқа "Мен ертең ақталамын, сен сотталасың" деп айтты деп отыр. Осы сөзді естіген күйеуінің жүрегі тоқтап қалғанын айтады. "Мен соттың бәрін сатып алдым, сен кететін болдың" деген ғой. Күйеуім сөйтіп маған сөйтіп айтқаннан кейін мен оны соны шешетін сол мұсайып болады бет деп басып айттым, бірақ мен оны жүрегіне қабылдаған ғой. Сөйтсе 11-лер шамасында o dünyadan öttü. Sotta kuer etinde jawap bergen ılına sözben kısım jasağan kınalı jawapka tartılsın deyip esepteytin marhumnyñ äkesi kolumda balasının kınasız ekendigin dälildeytin mañızdı kujattarım bar deyip otur. Kujattarım menin kolumda. Onun bärin ıstap otırmın men. Endi oblıska da sonun bir-bir kopiyasını jiberdim. Осы мәселені айтуға келдік деп ветеринарлық қызмет мекемесі алдына Түркістанның барлық ауыл мал дәрігерлері жиналды. Біз сотқа апелляция жазып отырмыз ғой мысалы. Келіміз толмай, анаған шара қолданбатты, соған наразылық білдіріп отырмыз. Облыстық соттың қылмыстық істер жөніндегі алқа басшысы "Ол істен хабарым бар, тек апелляцияда енді қаралады" деді. Сотталушы үкімнің айыптау болмаса ақтау түрін алдын ала білуі мүмкін бе деген сұраққа "Жоқ" деп кесті. Өйткені судья ол шешімді кеңесу бөлмесінде қабылдайтынын айтады. Ал істі зерделеп болған соң ғана ақталғанына құқықтық баға беремін деген алқа төрағасы жалпы алғанда ақтау үкімін шығару судьяның кемелденген көрінісі екендігін нақтылады. Ақтау деген әділеттіліктің шыңы деуге болады. Оны ақтау үкім қабылдай алған судья, ол судьялықтың бір белгілі бір үлкен дәрежесіне жеткен деп есептеледі. Апелляциялық саттағы сот отырысының күні әлі белгіленбесе де, облыстық соттағылар Түркістандағы мал дәрігерлердің шағымынан толықтай хабардармыз деді. Ал ақталған адамның бірер күн бұрын "Мен ақталамын" деуін алдын ала білгендігінен емес, біреуге өшіккендігінен де бола беруі мүмкін деп түсіндірді соттағылар. Ал кері пікірдегі түркістандық шағымданушылар болса, облыстық сот алғашқы ақтау үкімін бұзады деп сеніп отыр. Ерлан Жүнісбай, Ержан Сейдәзім, Информбюро 31-арна, оңтүстік Қазақстан облысы.